Кешар, қадырлы көрермен, назарларыңызда информбюро жаңалықтары. Студияда мен Мақсат Толықбай. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына қысқаша тоқталып өтсек. Еліміздің оңтүстігінде мектеп директоры өз-өзіне неліктен қол жұмсаған, ұстазды өлімге итермелеген қандай жағдай, марқұм үйлер алдында 500,000 теңгені кімге бермек болған? Көктемнің алғашқы күні неге бірден қымбаттаудан басталды? Бүгіннен бастап дизельдік отын құны мен жол жүру ақысы неше теңгеге көтеріледі? Министр Серік Әбденов жүкті әйелдердің жәрдемақысына қатысты қандай жауап айтты? Бұдан былай аяғы ауыр әйелдерге берілетін төлемақының көлемі қайтадан көбеюі мүмкін бе? Бұл сауалдардың жауабы Гүлбану Әниятқызының бейнематериалында. Азық-түлік, жанармай, коммуналды қызмет арзандасын бүгін Алматыда осылай бас көтеріп наразылық білдірген халықты бүгінгі билік тыңдай ма? Тақырыпты Мақсат Мәлік тарқатады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Серік Әбденов өткен аптада жүкті келіншектер жіберген сәлемдемені қолын әлі алмапты. Мұны бүгін Алматыға жиын өткізуге келген шенеуніктің өзі айтып отыр. Айда жүкті әйелдер жәрдемақының шектелуіне қарсы наразылық шараларын тоқтатар емес. Шалақылары жоғары әйелдер енді еліміздегі ең ірі үш қалада арнайы акция өткізуді жоспарлап отыр. Пожалуйста, беременная женщина, да, вот в Алматы послали вам бандероль. Вы получили ее? Нет, не получалось. Жүкті әйелдердің баланың жөргегін салған сәлемдемесі қолына тимеген еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі бірден кесіп айтты. Жалақысы 186 мың теңгеден жоғары келіншектер сақтандыру қоры төлейтін 720 мың теңгені қанаға тұтуы тиіс. Егер табысы жоғарылардың әрқайсысы 5000 доллардан аса алатын болса, қор шығынға ұшырайды. Оның үстіне аяғы ауыр әйелдер мемлекеттің баласына тегін білім беріп, ақысыз емдеп отырғанын ұмытпасын дейді астаналық қонақ. Жақсы. Мен бүгін мысалы 8 миллион теңгеге дейін алдым. А ертең балам оқыған кезде мысалы тегін білімді алып тастаса қалай болады? Тегін денсаулық жүйесін алып тастаса қалай болады? Жас министр әлеуметтік қамтамасыз ету туралы заңына енгізілген өзгертулерді 2 жыл талқылап барып қабылдадық дейді. Алайда бұл айлық табысы 100 мыңдап саналатын жүкті әйелдерді ашындырып отыр. Болашақ аналар Алматыда наразылық акциясын өткізіп, президент пен үкіметтің депутаттардың атына хатта жолдаған еді. Алайда халық қалаулылары жалақысы жоғары жүкті әйелдердің наразылығын орынсыз дейді. Одан төмен алатын. Мінекі орта өмірлері орташа тұратұғын, ортадан төмен тұратұғын, мінекі сондай жанұяларға біз көбірек көңіл бөлуіміз керек. Алайда аяғы ауыр аналар шенеуніктердің шектеуіне қарсылық білдіруін жалғастыра бермек. Жүкті келіншектер Алматы, Астана, Атырау қалаларында наразылық шарасын өткізуге дайындық үстінде. Мы вернемся к той ситуации. Біз 2008 жылға дейінгі болған қиындықтарға тап болайын деп тұрмыз. Өйткен ол кезде жүкті әйелдерге төлемақыны жұмыс беруші төлейтін. Осыны білген компания қожайындары жүкті әйелдерді жұмыстан ерте шығару үшін алдын ала арыз жаздырып алатын. Жүкті әйелдердің наразылық шарасын өткізуіне Алматы қаласының әкімдігі рұқсат бермеді. Тіпті су жаңа сайланған қала әкімінің орынбасары, бұрынғы гинеколог Зәуреш Аманжолованың өзі болашақ аналардың жиын ұйымдастыруына көмектесе алмады. Енді ашынған аналар ертең Алматыдағы орталық Арбатта наразылық акциясын өткізбек ниетте. Гүлбану Әниятқызы, Бауыржан Нарымбетов, Информ бюро, Алматы. Азық-түлік коммуналдық қызметпен жанармайдың күн санап қымбаттауы халықтың жаппай қарсылығын туғыза бастады. Тіпті бүгін Алматы халқы Райымбек Батыр ескерткішін басына жиналып қарсылық митинг өткізді. Қымбатшылықтан қажыған тұрғындар баға тоқтамаса халықтың күшімен тоқтатамыз деп билікке өз талаптарын қойды. Жемқорлық тоқтатылсын. Азық-түлік арзандасын. Амалдар таусылған халық қаладағы Райымбек Батыр ескерткішінің қасына жиналып, бабаның рухынан медет сұрады. Басқа барар жеріміз, басар тауымыз қалмады дейді олар. Райымбек Батырдың ескерткішінің қасына жиналып тұрғанымыз ел үшін, жер үшін, бостандық үшін арпалысқан осы бабаларымыз көрсін, бүгін ұрпақтарының қандай күйде екенін деп. Елдегі азық-түлік және коммуналдық қызмет бағасының шарықтау сырын жанармай құнының көтерілуімен түсіндірген еді мамандар. Әсіресе жанармай бағасын Ресеймен теңестіреміз деген байлам көпшіліктің көкейіндегі күмәнді одан сайын күшейте түскендей. Бізде ең төмен пенсия, ең төмен өмір сүруі 20 мың теңгеге толмайды, қараңыз. Ал Россияда ең төмен 500 доллар тұрады екен. О 75 мың. Қалай 75 мың, сонда 20 мың теңгеге салыстыруға болады? Түркіменстанда су тегін, нан
tegin, gaz tegin, janarmay tegin. Sonda biz onlardan 10 esе, 100 esе bay elde bizde sümdük koy. Bağanı kımbatatıp artık mesele şişmeksizdir go. Endi qalay onu qolunsız qalay bolat. Әрі қарай елді шулатпай-ақ ашық сұхбатқа шықса, кездесуге дайынбыз деп халыққа басу айту үшін келген шенеуніктің баға саясатының тұрақсыздығына қатысты сөзінен ештеңе ұқпадық. Жұмыстарға оны тарифтерді көтермей, ол жұмыстар қайдан қай жерден? Күні-күні тұрын біз бюджеттен шығарған енді қаржыда ондай көп емес. Жиналған топтың айтуынша, елдегі баға саясатына қарсы митинг өткізу үшін қала әкімі Ахметжан Есімке арнайы хат жолдаған екен. Алайда әкімшіліктен келген адамдар ондай хатты көргеніміз жоқ деп отыр. Бірақ билік біздің бүгінгі талабымызға құлақ аспаса, алдағы мамыр айында қайтадан бас көтереміз дейді тас түйін бекінген наразы топ. Мақсат Мәліков, Рүстем Қалиасқар, Информбюро, Алматы қаласынан. Оған қоса бүгін Алматыда қоғамдық көлікте жол жүру билетінің құны да қымбаттады. Бағаның 4000-нан бірден 6000 теңгеге көтерілуін тасымалдаушылар билікке жабуды. Алайда жолаушылар бағаны көтермей тұрып, автобус жүргізушілері мен кондукторлардың мәдениетін қалыптастыру керек деген пікірде. Жол жүру билеттері жарамсыз деп өз алдарына заң шығарып алған олар, өздеріне қарсыласқан жолаушылар мен жаға жыртысуға дейін барады деп отыр. Қыздар, проездной жарайды. Заң шығармаңдаршы. Бес постановление, бес ничего. Бес печат жарайды. Ол бұл керек еді. Сонда басқа жаға жұмасын. Жүйткіп жарысқан автобустар жолға таласы бір-бірімен ерегесіп адамдарды үсті-үстіне мінгестіріп алуларын доғармаған. Бұлаздай мәдениеттен жұрдай жүргізушілер автобус ішінде темекі шегіп, жолаушыларды балағаттап, жол жүру билеттері жарамсыз деп табылған жолаушылардан қолма-қол ақша сыпырып алуды әдетке айналдырған. Сондықтан қоғамдық көлікте жүру билеттерінің бағасын өсіру санаға сыйымсыз дейді тұрғындар. Ал тасымалдаушылар жергілікті биліктен тиісті датасы бермеген соң бағаны көтеруге тура келеді дейді. Ешқандай нелік Дижан айтсам, былай мәдениет жағынан өте төмен. Ешқандай адамға қалай сөйлеуді ешқандай ондайды білмейді олар. Они могут останавливаться на консервном комбинате, там стоять, разговаривать, потом вот здесь вот останавливать, а потом нужно буквально спрыгивать и запрыгивать в автобус. Жүрет он нашар ескі, ескі автобустар, кір, ласт. Көктемнің алғашқы күні жаппай қымбатшылықтан басталды. Баған ауыздықтаймыз деген шенділердің арқына дизель отыны да көнбеді. Бүгіннен бастап осы жанармай түрінің құны тағы көтерілді. Осы уақытқа дейін 94 теңге болған отын енді 102 теңгеге өсті. Қарапайым халыққа жағымсыз жаңалықтың болмауының өзі жақсы жаңалық деген агенттіктің тағандай қызмет түрлеріне баға өсіргенін әріптесім саралап көрді. Бұл жолғы қымбаттаудың көктемгі егіс науқанына еш қатысы жоқ. Осы күнге дейін жанармай бағасын зорға тізгіндеп отырмыз деген табиғи монополияларды реттеу агенттігі баға өсірудің себебін кедендік одақпен байланыстырды. Ресейде қымбат бағамен сатылатын дизель отынын елімізден тонналап тасып кету қарқын алған. В то же время конъюнктура рынка сложилась не очень успешно по отношению к дизельному топливу. Бір өкініштісі дизель отынының бағасын ұстап тұру мүмкін болмады. Ресей мен екі арадағы шекараның ашық болуына байланысты. Бағаны өсіру қажет болды. Ресейде аталған отынның 1 литр 140 теңгені құрайды. Мұнай және газ министрлігі дизельді отынның шетелге тасымалдануына алаңдап отыр. Ал КамАЗ көлігімен күн көріп, шай пұлын ажыратып жүрген азаматтар бұл қымбаттау тек бізге емес, қарапайым тұрғындарға да оңай соқпайды деп отыр. Күнделікті тұтынатын тауарлар мен азық-түлік жүк көліктерімен тасымалданатынын ескерсек, олардың да бағасы көтерілетіні шарт. Бізге енді қиындау болады, негізі сенде сәл арқа қымбаттағаннан кейін зарплата өспейді ғой. Зарплата сол уақытында қалады. Ол сәйкес емес. Сәлер көскеннен кейін зарплат төсу керек. Екі бірге. Алайда қарапайым халық қалап, үнімізді жоғарыға жеткізсін деп жіберген депутаттардың ойы өзгеше. Бүкіл ел болып кедендік одаққа қосылдық. Енді соның барлық талаптарына сай болуымыз керек дейді. Принципі таможенного союза, раз мы присоединились. Біз кедендік одаққа кіргеннен кейін оның барлық талаптарын орындауымыз керек. Егер одаққа мүше елдерде баға алшақтығы болса, оның теңестіру керек. Себебі арзан тауарды шекара асыруға бәрі ұмтылады. Монополияны реттейтін агенттіктің сөзіне сенсек, халықтың қалтасын ұратын өзге қызметтер түрлеріне тариф осы наурыз айында көтерілмейді. Бірақ шаруалар тұтынатын дизель бағасының көтерілуі агенттік уәдесін әзірден терістеп бергендей. Жарас Ниязбек, Арман Бөкей, Информбюро, Астанадан.
Өзгеде жаңалықтар, Шымкент қаласында мектеп директоры өз-өзіне қол жұмсады. Жоғары қызметтегі басшының жұмбақ өліміне қатысты бірнеше болжам айтылуда. 63 жастағы азамат өз үйінің ауласындағы сарайда дарға асылып қалған. Таңқаларлығы психология ғылымының докторы суицидке жол бермеуді өмір бойы өзі үйретіп дәріс беріп келген. Марқұмның мойнында 5 миллион теңге қарыз болған дегенде ақпарат бар. Намиялы Еспенбет бірнеше жыл бұрын Өзбекстаннан елге қоныс аударып, қала іргесіндегі Шұбарсу шаяжайында мекен еткен. Ауыл мектебін басқарған 63 жастағы азаматты ел ақ жарқын ақ көңіл кісі ретінде біледі. Ол аймаққа абыройлы азаматтың өз-өзіне қол жұмсауы оның жақын жандары үшін де жұмбақ болып отыр. Тек қаралы оқиғадан 2 күн бұрын үйінен қомақты қаражат алып кеткені болған жайтқа бұлыңғыр болжамдар жасауға себеп болуда. Өмірмен қоштаспас бұрын марқұм зейнетақы қорындағы бар қаржысын да жұмсап жіберген. Жарты миллион теңгеден астам қаражаттың қайда кеткенінен жақындары да хабарсыз. Мектептің директоры өз-өзіне қол жұмсаған деп хабар келді. Соны полиция қызметкерлері Ордабасы аудандық ішкі істер бөлімінің полиция қызметкері тексерді, нақты материал жинады. Мына судмедэксперттердің айтуына қорытындысы шығарды. Қорытындысын шығарған кезде олардың мынандай айғақты сыртқы белгілері жоқ. Ал Ақтөбенің физика математика интернатының оқушылары мен олардың ата-аналары оқу орнының жабылуына қарсылық танытып ереуіл өткізді. Қазіргі ақпарат бойынша тәлімгерлер енді әртүрлі білім ордаларына таратылмақ. Білмей жүр сол. Қайсына тапсыратын, қайда барарымызды ауылға оқимыз шығар мүмкіндік бар. Иә, ойымдай. Ойымдай, балдардың ойымда. Физика математикалық интернаттың жабылуынан 200-ге жуық оқушы басқа мектептерге ауыстырылмақ. Әсіресе бұл шешімге бітірушілер қарсы. Оның үстіне олардың көбін гуманитарлық пәндерді тереңдетіп оқытатын білім ордаларына жіберілуі наразылықтарын тудырған. Балаларға барлық жағдай жасалады, ата-аналары алаңдамасын дейміз. Егер біз оқушыларды Мақсат Құсайынов атындағы Дарын облыстық мектебіне қосатын болсақ, оның өзінде барлығын бірдей қамти алмаймыз. Ал Өскеменде жалпы білім беретін мектеп жарықсыз отыр. Жарық қарыздың көбейгенінен сөндіріліпті. Мамандар мекеме бірнеше рет жасалған ескертуге құлақ аспағандықтан осында іске бардық дейді. Месяцы оплаты задолженности со стороны школы также не было произведено. В связи с чем 21 февраля было главному бухгалтеру средней школы вручено и направлено под роспись уведомление об ограничении, о вводе мер технического характера по ограничению в подаче электрической энергии. 27 февраля после обеда школа была отключена. Ал мектеп әкімшілігі жарық үшін берешек емес екендерін айтады. Олар жарықсыз отырғандарын станциядан шыққан апаттан көріп отыр. Ал енді жарық үшін мектептің берешегі 194 мың теңгеге жеткен. 5 рет жіберілген ескертулерге оқу орны жауап бермепті. Январь месяц он у нас всегда такой, что сначала как бы оформляется бюджет через казначейство, затем утверждаются договора и затем идет проплата. Ал Астанада тапа-тал түсте көлік ұрлаған топ қолға түсті. Олар 8 миллион теңге тұратын Land Cruiser көлігін жарнама арқылы сатып алмақ болған. Темір тұлпарын сатпақ болған жас жігітті уәделі жерге шақырып алғандар соққыға жығып машинасын мініп кеткен. Toyota Land Cruiser машинасының мініп анықтамақ болғандар сатушы жігітпен келісіп, қаланың бір бұрышындағы істемейтін техникалық жөнде орталығын алдап алып барған. Көзден таса межелі жеріне жеткен соң, қымбат көліктің иесін ұрып тепкілеген. Соққыға жығылған жігіт есін жиғанда жер сипап қалыпты. Үміті болмаса да тәртіп сақшыларына арыз шағым қалдырған. Полиция қызметкерлері 8 күдіктіні бірден қолға түсірген. Ранее судимый за аналогичные тяжкие преступления. Астанада уақытша тұрып жатқан Ақмола Павлодар облысының азаматтары қолға түсті. Олар бұрындары да дәл осындай істермен қылмысты болып бас бостандықтарынан айырылғандар. Тергеу ісі қазір жүріп жатыр. Одан бөлек дәл осы Астанада заңсыз әкелінген 1 миллиард теңгенің тауары тәркіленді. Кеденшілер бұрын соңды қарбағымызға мұндай шортан түскен емес деп таңғалып отыр. Бірақ 24 жүк контейнері өткен желтоқсан айында ұсталса да әлі күнге дейін олардың нақты иелері қолға түспепті.
Кеденшілер күдігіне түскен нәрсе, мәселен 22 миллион теңгенің тауары деп, мақта жіптермен синтетикалық жіп талшықтары жазылған, ал шындығында құны 1 миллиард теңгеден асатын компьютерлік, тұрмыстық техника, киімдер мен автобөлшектері басылыпты. Бұл тауарлар Иран елінен Астанадағы 10 азаматтың мекенжайларына жіберілген. Заңсыз тауарды ұстадық десе де, кеденшілер олардың иелерін әлі құрықтай алмапты, себебі көрсетілген мекенжайдағы адамдардың тауарға қатысы жоқ болған. Мұндай алаяқтық іске қанша адамның қатысты екені де әзірге белгісіз. Бұл тұсталған тауарлардың кедендік құны 1 миллиард теңгеге жуық, мемлекеттік келтірілген залал 261 миллион теңгені құрап отыр. Қазіргі уақытта бұл факті бойынша қылмыстық іс қозғалып, қылмыстық кодекстің 209-ші бабы бойынша тергеу жүргізілуде. Ақтаудағы жетімдер үйінің тәрбиеленушілері тәртіп сақшыларының әрекетіне наразы. Айтуларынша құзырлы орын қызметкерлері жетімдер үйіне түнімен тексеріс жүргізуді күшейткен. Түннің бір бағында тінту жүргізетіндер азаматтық киімдерімен келе салып құжаттарында көрсетпейді екен. Басынғандардың әрекетіне ашылы балалар үйінің тәрбиеленушілері шағымдарын айтып прокуратураға келген. Барлығының түнде тексеріс жүргізуге әуес тәртіп сақшыларының ісі. Соңғы рет тіпті түнгі сағат 3-те келіп бөлмелер мен жертөледе тексеріс жүргізген. Тіпті жертөледе қарап шықты. Біз ол жерде жиналып ішімдік ішіп отыр деп ойлаған болулары керек. Біз туралы жаман ойлады олар. Артынан белгілі болғандай полицияға шағым түсірген жергілікті тұрғындар болып шықты. Түнде жиналып ұйымдастырып көршілердің тыныштығын алатын балалар үйінің тәрбиеленушілері деп қоңырау шалған. Тіпті жасырын ақпаратта балалар үйінің жертөлесінде түсініксіз дауыстар шығатынын айтылған. Какие-то крики идут где-то оттуда. То есть, соответственно, может, избивают воспитанников самих, это раз. Возможно, они сами между собой дерутся. То есть несколько версий, которые мы рассматривали вот именно в тот вечер. Прокурорлар құзырлы органдар жүргізген тексерулерінде нәтижесі болмағанын айтады. Ойын карталары сырадан қалған бос бөтелкелерді тапқан. Айгерім Асқарбай, Амандық Аманқұлов, Информ бюро, Ақтау. Сыбайлас жемқорлық өнер саласына да жетті. Алматыдағы Селезнев атындағы хореографиялық училищесінің директоры 3000 доллар көлемінде пара алды деп айыпталып отыр. Мәдениет қайраткері Талғат Андаспаевты қаржы полициясы ақша алып жатқан жерінен ұстады. Мәдениет қайраткері Талғат Андаспаев хореографиялық училищенің бір нысанын жалғалғысы келген кәсіпкерден келісім шартқа 3300 доллар берсен ғана қол қоям депті. Өнер мен білімді қатар алып жүрген директорды қаржы полициясы ақша алып жатқан жерінен ұстаған. 27 ақпан күні қызметкерлермен Андаспаев өз кабинетінде, яғни 3300 доллар алған сәтте ұсталынды. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде, жақын күндері тергеу қорытындысы қалалық прокуратураға жолданатын болады. Қаржы полициясын күтпеген директордың денсаулығы дәп сол жерде сыр берсе керек. Оған тіптім жедел жәрдем шақыртуға тура келіпті. Қазір ақшаға ғұмар директор ауруханада жатыр. Дегенмен жасаған қылмысын толығымен мойындапты. Міне сыбайлас жемқорлық өнер саласында да кеп жетті. Мынадай болып жатқанда басқаларынан не сұрайсыз? Бүгін училище директорының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Ол 311-ші баптың 2-ші тармағы бойынша 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ләззат Сағындықова, Дәулет Есенбаев, Информ бюро, 31-ші арна. Жаңалықтарымыздың 2-ші жартысынан көретіндеріңіз. Өткен жылдың өзінде басшылығын бірнеше рет өзгерткен жол полиция басқармасы жүгенсіз жүргізушілермен қалай күреспек? Бұл жайында толығырақ Жанар Жолтаева тарқатады. Бұдан былай кімдерге шетелге шығуға, көлік жүргізуге, аң құс аулауға рұқсат берілмейді. Үкімет мұндай жаңа заң жобасын алдымен кімдерге сынап көрмек? Бұл жайында аздаған жарнамадан соң бізбен бірге болыңыздар. Хабарымыз жалғастырамыз. Қарызын төлемеушілер көлік тізгінін ұстамасын, шетелге ұшып шықпасын, серуен қуып аң құс атпасын. Әділет министрлігі осындай бастаманы қолға алды. Ал еліміздің бас прокуратурасы тың ұсынысты қолдап отыр. Әділет министрі Берік Имаш бүгінгі күні сот шешімімен борышкерлер атанғандар қарызын өз еркімен төлеудің орнына арттарынан сот орындаушыларын салпаңдатып қойған. Бұл үрдісті жою үшін қарызгерлердің өзі өз аяғымен келіп қарызын өтеу қажет дейді. Ал бас прокуратура оның амалы ретінде бірнеше бағыт көрсетуді. Предлагается временно лишать должников. Қарызын төлеушілерді жүргізуші куәлігінен уақытша шектеу, аң аулау, қару ұстау және оны сақтау құқықтарынан уақытша айыру ұсыныстары айтылуда. Заң талабын орындау мәдениеті жоғары. Мемлекеттерде мұндай шектеулер кеңінен қолданылады және қоғамдық қолдауға ие.
Борышкерлерді міндеттейтін шаралардың бұл басы ғана. Құзырлы органдар жеңіл жазаларды алдымен алимент айлық төлемегендерге сынап көрмек. Мысалы, жұмыс беруші қызметкерлеріне айлық төлемесе зейнетақы қорында жинағаны қарыз жабуға жұмсалмақ. Заң жобасы қазір парламенттің қарауына түсті. Әділет министрі депутаттардың бұл құжатқа бір ауыздан бата беретініне сенімді. Оның айтуынша, елімізде 1 триллион 900 миллиард теңгені өтеуге сот шешім шығарған, бірақ осы соманың 5% ғана төленген. Шетін жағдайды өзгерту үшін қарыз төлеушілерді өздері келетіндей міндеттеу қажет дейді. Ал жол полициясының басшылары сұғанақ қолды қызметкерлердің сабағасының қақпақ, бұдан былай алатаяқтылар мен жүргізушілердің қарым-қатынасына шектеу қою үшін камералар жұмыс істейді. Қазірдің өзінде қалада 25 кешенді бекет қызмет жасауда. Олардың міндеті жол ережесін бұзған жүргізушілерді оқиға орнында суретпен бейне таспаға түсіріп алу. Жол бойында орылдаған алатаяқтылардың алған қолын қысқарту үшін жол полициясы басқармасының жаңа басшылығы өз қызметкерлерімен күресті детпек. Өткен жылдың 90 айында қалада орнатылған IP камералар мен кешенді бекет қызметтері бұл бастамаға жақсы себепкер болып отырған көрінеді. Лазерлік сенсорлар мен жабдықталған заманауи құрылғы көлік қозғалысына кедергі келтірген жүргізушіні лезде суретке түсіріп алып, оны мағлұматтарды өңдеу орталығына жөнелтеді екен. Здесь изображается три фотографии. То есть бұл жерде 3 сурет көрсетіледі. Алғашқысында көліктің мемлекеттік нөмірі мен маркасы белгіленген. Екіншісінде жол ережесін бұзудың алғашқы секундтары бейнеленген. Ал үшіншісінде бағдаршамның көк түсі жанған кезде темір тұлпар өзге көліктердің алдын орап, жолдың ортасына шығып кеткендігін көре аламыз. Дәл осылай рәсімделген айыппұл көлігін тізгіндей алмай жол ережесін бұзған әрбір жүргізушіге жолданбақ, оны 30 күн ішінде кешіктірмей екінші деңгейлі банктерде өтеу қажет. Бұрынырақта түбіртекті жол полициясы басқармасына өткізу қажет болса, енді айыппұл төленгенін растайтын құжатты халыққа қызмет көрсетуге арналған орталыққа әкелуге мүмкіндік туған. Сондай айыппұлды электронды үкімет арқылы өтеуге де болады. Жүгенсіз жүргізушілердің жол үстінде жасаған ағаттығын күндіз-түні бақылап тұратын IP камералардың қаламызда орнатылғанына небәрі 3 ай болды. Осы уақыт аралығында жол полициясы басқармасы 124 мыңнан астам құқық бұзушылықты тіркеген. Жүргізушілер айыппұлдарының жалпы көлемі бүгіннің өзінде 1 миллиард 300 миллион теңгеден асып жығылған. Яғни бұдан былай таяғын сермеп көлігіңізді себепсіз тоқтататын жол сақшысы болмайды. Жең ұшынан жалғасқан жемқорлықтың жолын кесіп, қызметтік заң бұзушылықтарға тосқауыл қою үшін осындай шараларды қолға алдық дейді жол полициясының басшылығы. Жыл аяғына дейін мұндай бекеттердің санын 107-ге жеткізу көзделіп отыр. Данная система, она практически исключает вмешательство. Бұл жүйеге шектеулі адамдар ғана кіре алады. Сондықтан заң бұзушылықты өшіріп, немесе оған қандай да бір түзетулер енгізуге болмайды. Жүйе мықты қорғалған, ақпарат автоматты режимде жұмыс істеп тұр. Тек өткен жылдың қорытындысы бойынша 97 жол сақшысы жұмыстан қысқарып, олардың 8-іне қатысты қылмыстық іс қозғалған. Ал жыл басынан бері пара алып қолға түскен 6 қызметкер қызметінен босатылыпты. Жанар Жолтаева, Ренат Фазылбаев, Информ бюро 1-ші арна, Алматыдан. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легосындай аздаған минуттардан соң Час Бендисько бағдарламасын көріңіздер. Аман сау болыңыздар.